Үшбұрышқа ұқсайтын не бар? Үйдің үшбұрышты шатыры. Дөңгелек доп. Үшбұрышты жол белгісі. Дұрыс. Шатыр мен жол белгісі үшбұрышқа ұқсайды. Үшбұрыш. Жарайсыңдар, балалар. Бұлғын дөңгелек. Дөңгелекке ұқсайтын не бар? Бұлаң үшбұрыш. Үшбұрышқа ұқсайтын не бар? Дұрыс. Шатыр мен жол белгісі үшбұрышқа ұқсайды. Бұл қамла төрт бұрыш. Төрт бұрышқа ұқсайтын не бар? Дұрыс. Терезе мен кітап төрт бұрышқа ұқсайды. Жарайсыңдар, балалар. Қай сөз А әрпінен басталады? Дұрыс. Алма А әрпінен басталады. Қайсысы бесеу? Дұрыс. Мұнда бес алма бар.